91-дық Эйспен актер Аян Өтепберген қылмыскер, ал Элизат Берекова олардың сыбайласы болуы әбден мүмкін. Дәл осындай сюжет бойынша таспаланған зеркала картинасы көрермендермен қауышуға әзір. Аталмыш үлкен экранға жол тартқан лентаны алғашқылардың бірі болып тамашалауға мен де келдім. Су жаңа лентаның сюжетінде ауылдан қалаға көшіп келіп, еріксіз қылмыс әлеміне еніп кеткен жігіттер оқиғасы баяндалады. Қаржыдан қысылған жастар өзгенің ала жібін аттап, автокөліктің айналарын ұрлауға көшеді. Біздің білуімізше бұл Денистен мен біздің бейбіт елдің марқұм батырымен орналған жағдайдан кейін туындаған идея бұл фильм. Солай емес пе? Идея родилась несколько. Осы тақырыпта кино түсіру ойы ол оқиғаға дейін туындаған. Мысалы, бірнеше рет көлігімнің айналарын ұрлап кеткен. Алайда ұзақ уақыт өңделіп, сценарийге айнала алмады. Бірақ өткен жылғы трагедиядан соң сценарий бірден жазыла кетті. Туындым жастарды ойландырар деп үміттенемін. Біз де солай ойлаймыз. Көптеген жастарға ой салады. Бәлкім, сіздің фильміңізді көретін адамдардың ішінде сол ұрлықпен айналысып жүрген адамдар болып қалар. Кім біледі? Мүмкін. Рашид, фильміңізге танымал адамдарды түсірдіңіз. Олар шақыруыңыздың себебі? Біріншіден, олардың ауқымды аудиториясы бар. Солар арқылы көпшілікке картинамыздың меседжін жеткізуді көздедік. 91-ның ішінде эйст алдыңыз. Басқа мүшелермен салыстырмалы түрде қарағанда неге эйс өтті? 91-ның продюсері Ерболатпен көп жылдан бері таныспыз. Киноға қатысты идеямды айтып, күш біріктіруді ұсынғанда бірден қолдады. Топтың жанкүйерлері жастар болғандықтан олардың аудиториясына да фильмді жеткізу маңызды болды. Ал эйсті Ерболаттың өзі ұсынды. Ал тұсаукесерде эйстің жанынан Ерболат Беделхан мен 91-ның мүшелері табылды. Тіпті бұл күні азаматтың боевик бағытындағы дебютін Иглзда құттықтауды жөн көріпті. Өз рөлімді дұрыстап ашуға тырыстым. Оған қоса тағы бірнеше екі несі, динамикасы, эмоциясы, позициясы. Және режиссер өзі сондай кісі де, оғандай, 1-2 дубль, 3-4 дубль емес, 15 дубльға дейін сетте беру мүмкін де. Адамды іште тоқта ашылып тұру үшін. Негізінде мен енді өзімнің ойнағаным өзіме қатты қалғойтты айта алмаймын енді, бірақ та барын жатырсын. Эйстің картинадағы ағасы Аян Өтепберген де премьерада бой көрсетті. Қалай жақын сенің ойыңша? Жалпы фильм және өзіңнің сомдаған рөлің? Өз сомдаған рөлім туралы енді ештеңе айтпай қойын, айта алмаймын дәл қазір. Оны әріптестерімнен сұраған дұрыс сияқты, фильм жалпы өзінің миссиясын орындайтын сияқты. Иә? Көруге тұрарлық фильм. Көруге тұрарлық. Мені қызықтырсайшы енді. Көруге тұрарлық. Короче, ана жерден мынандай момент бар. Менде сүйсетін сахна бар. Қойшы? Бар ма? Қалсаң, иә. Сүйсетін сахна бар ма сенде? Бар, бар. Кіммен сүйсесің? Айтпаймын оны көру керек. Сен бұған дейін кілең тарихи фильмдерге түстің. Бұл жолы қалай болды? Түсірілім барысы, қандай ерекшеліктер болды? Өзіңе ұнады ма, образың қалай? Маған бұл жерде бір ұнағаны, мен барлық нәрсені фильмде басты кейіпкер ретінде барлық нәрсеге өзім қатыстым. Яғни кез келген адам үшінші этаждан бері троспен сырғанап түсетін сахналардың бәрінде өзім қатыстым, өзім болдым. Каскадер жоқ па? Жоқ, каскадер жоқ емес, мен өзім сұрадым режиссерден. Мен өзім жасаймын, иә. Ал Аян өзі айтып отырған сүйісу сахналарын Элизат Берековамен орындаған. Экскешулік ару фильмде бай бағланың тоқалы кейпінде. Зеркала фильміне түсіп жатқан кезде сенің балаң әлі 40-нан шықпаған еді, солай ғой? Иә. Түсірілім барысында қызықтар туралы айтшы, қиындықтар туралы қалай өтті? Ой, қиын болды. Балаңды алып жүрдің бе бірге? Баламды, иә, менімен бірге жүрді. Сол съемка 30 күндей болды, соның 26-27 күні менімен бірге болды. Күйеуіңше бірге жүрді ма? Күйеуім жоқ, келген жоқ. Фильм түсіру оңай емес. Таңнан кешке дейін тіпті түнге де қалып кетесіңдер. Күйеуің қызғанған жоқ па? Әрине қызғанды. Ол жұмыстан таңғы сағат 8-де жұмысқа кетіп бара жатқан кезде мен үйге кіріп келе жататын жұмыстан. Сонда деп бүйтіп маған қарап өтіп кететін. Енді айтатын, не әлі жүр, не деген съемка ол бітпейтін азанға дейін деп. Ал өзекті тақырыпты ту еткен зеркала картинасы 31 қазаннан бастап үлкен экрандарға жол тартады.